Алматыға жапон ағаштары да жары береді. Тұңғыш президент саябағында Алматы Гүлқала фестиваліне орай жапон бағы ашылмақ. Осы мақсатта демалыс орнына арнайы 50 түп үйеңкі отырғызылады. Қазіргі таңда жапон бағының жобасы дайындалуда. Оған сәйкес тақырыптық композиция 900 шаршы метр аумақты қамтымақ. Сәулеттік бейнелермен қатар аталған жобаны жүзеге асыру үшін өсімдіктер мен ағаштар отырғызылады. Соның ішінде 16 қырым қарағайы, 12 шия ағашы, 20 тау қарағайы, бірнеше жапон үйеңкісін, нипон спериясын, батпақ айыл қиығы, 40 құлақ пен тау шымылдықты да осы жерден табасыз. Будет объявлен конкурс. Жуырда осы жобаға қатысуға ниет білдірушілер үшін арнайы байқау жариялайтын боламыз. Ол туралы толығырақ gosagup.gov.kz сайтынан біле аласыздар. Сайыс аяқталған соң бір айдың төңірегінде жоба іске асырылады. Жапон бағы кейін әкімдіктің жанындағы табиғатты қорғау басқармасының қарамағына өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл орын қаланың бетке ұстар нысанына айналмақ. Алматы қаласы өте көркем қала болғаннан кейін, бұл жерде онда егер сондай жақсы экологияға қарсы жақсы нәрсе көрсетілетін болса, ол деген жақсы болады деп ойлаймын. Көп ұлтты мемлекет болғаннан кейін, әртүрлі ұлттардың нелерін білуге, мәдениеттерін білуге міндетіміз ғой. Кішкене қызығушылық болады жастарда, жастар бару керек. Айта кетерлігі, жапон бағы 25 мамырда Гүлқала мерекесі қарсаңында ашылады. Өткен жылы қала қонақтары мен тұрғындары Қазақ ауылын тамашалап еді. Биылғы тақырыптық композиция осы бастаманың дәстүрлі жалғасы болып отыр. Перизат Көмекбайқызы, Әл-Фараби Гусинцов, Алматы телеарнасы.